жалғастырамыз сатып алды астанада журналистер алдына шығып есеп бер, тілшілер оған тосыннан көп сұрақ қойып толғандырған тақырыптар төтесінен сұрады бұл қай алды сөжеттің керек елордаға келіп журналистер алдына шыққан түркістан облысының әкіміне тілшілер төтесінен қойды көп сұрақты лауазымға тағайындалғанына енді ғонай болған өңір басшысы дархан сатыбалды биыл атқарылған бірқатар жұмыстары жөнінде есеп берді әкімнің сөзінше түркістанда жыл соңына дейін алпыс көп қабатты үй пайдалануға беріледі екен сондай ақ мемлекеттік бағдарламалар аясында бес мыңнан астам отбасы әлеуметтік пәтерлерге қол жеткізіпті екі жүз көп үйге күрделі жөндеу жүргізілді биыл қосымша елу үйді күрделі жөндеуден өткізуді жоспарлап отырмыз қосымша жыл ә, соңына дейін жалпы аланы екі жүз он бір мың шаршы метрді құрайтын алпыс бес көпқабатты тұрғын үйді тап, тапсыру жоспарлануда нәтижесінде үш мың жеті отбасы өз баспанасына қол жеткізеді көне шақырға келетін туристердің де саны жыл өткен сайын артып жатыр екен өңір басшысының сөзінше өткен жылы қалаға жарты миллионға жоқ турист қыдырып келген алдағы уақытта бұл көрсеткішті бір миллионға жеткізу жоспарда бар көрінеді былтыр осы туризм саласын дамытуға 69 миллиард теңге инвестиция тартылыпты та. Туризм дамыту бойынша облыста үш бағыт айқындалған бірінші бағыт ол тарихи танымдық бағытта туристерге 1770 бізде ө, өлкемізде түр, тарихи мәдени ескерткіш қызмет көрсетеді жалпы аталған бағыттар бойынша бұлтыр облысқа 470 астам турист және 1 миллионнан астам визитерлар ал өңірдегі мақтарал мен жетісай аудандары ең көп ақ өсіретін аймақ статусынан болашақта айырылуы мүмкін себебі өңір суды үнемдеу мақсатында мақта алқабын қысқартуды жоспарлап отыр оның орнына фермерлерге тіршілік нәрін аз тұтынатын жүгері дақылдарын егу ұсынылған көрінеді бірақ ол қаншалықты пайдалы екені әзірге белгісіз түркістанда түркістан өңірінде жыл сайын ағын судың тапшылығы байқалады осы мәселені шешу үшін бірнеше су құрылысы құрылыстары басталып өткен жылы екі нысанды пайдалануға бердік түркістан магистралды каналын 59 км километр бетондау арқылы жылына 60 миллион текше метр суды біз үнемдеп отырмыз бұдан бөлек қазіргі Байдыбек ата және боралдай су қоймалары салынады есесіне өңір ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру жағынан республика бойынша алдыңғы орындарда екен соңғы 5 жылдағы осы сала бойынша табыс 1 триллион теңгеден асқан ал облыстағы жылыжай аумағын болашақта 500 гектарға дейін ұлғайту жоспарда бар екен бұл қосымша 1300-ден астам жұмыс орнының ашылуына септігін тигізбек қайыркен отынша еуразия бірінші арнасы